Міндетті вакцина салдыру мерзімі осымен тәмәм. Еліміздің бас санитар дәрігердің қаулысына сәйкес. Вакцина алмаған қызметкерлер бүгіннен бастап жұмыс орнына оңайлықпен кірмейді. Әр апта сайын ПТР тест тапсырып, арнайы қағазды көрсетуі қажет. Ережені бұзған жұмыс берушілерге айыппұл салынады. Сонымен міндетті екпе салдыру мерзімінің соңғы күні Алматыдағы қарқын қандай? Толығырақ Оразай Нұртайдан білейік. Қазір Алматыдағы медициналық ұйымдарда, мәдениет және спорт нысандарында, сондай-ақ сауда орындарында екпе салатын 160 пункт жұмыс істеп жатыр. Соның бірі дәл осы Думан дәрігерлік амбулаториясында орналасқан. Менің ойымша, отандық вакцина алдыңғы қатарда тұруы керек. Себебі ол барлық тексеруден өткен. Жас буынның көбі дәл осы екпен салдырып жатыр. Бүгінде бұл емханада Спутник V, Верасел және Казвак екпесінің қос дозасы да бар. Медицина мамандарының айтуынша, иммундалуға келген тұрғындардың дені отандық Казвак вакцинасын сұрайды екен. Осы отандық өнім Казвакта алған дұрыс деп. Себебі кейінгі кезде сараптау бойынша көп пациентте ешқандай жанама әсер болған жоқ, жақсы көтеріп жатыр және сұранысқа жоғары дәрежеде ие болып жатыр. Індет меңдеп, өршіп кеткен тұста өзін және өзгені қорғау үшін екпе салдыруға келіп жатқандар қатары үзілмейді. Сондықтан екпе егу орны таңғы сағат 8-ден кешкі сағат 8-ге дейін жұмыс істейді. Өзімді және қоршаған ортаны қауіпті індеттен қорғау үшін осы Казвак вакцинасын алуды ұйғардым. Мен ойымша осы вакцинаны алып, қауіпті індетті жеңеміз деген ойдамын. Айта кетейін, 42-тің бірі мен Қазанның бірі аралығында Думан дәрігерлік амбулаториясында және қалалық нөмірі 2-ші емханасында екпе алған тұрғындар арасында теледидар ойнатылады. Ал қала бойынша өткен тәулікте 4169 алматылық вакцина алды. Оразай Нұртай, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы, телеарнасы.